Hey, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Нұрасыл. Баршаңызға сәлем. Бүгін біздер Brawl Stars обновление. Brawl Stars обновлениесі болды. Кішкене дауысын шығарайын. До конца тұра берсін до конца да. Обновлениеда толық білім көрмедім, бірақ бүкіл нәрсені көрдім. Пришло время блингов деген испытание және жаңалықтардың бірі, ең мықты жаңалықтардың бірі волейбол режим қосылды. Оны какой карта, қандай карта? Қазір көреміз. Қазір ойнап көре салайын. Омут дейтін карта екен. Нормальный адам жоқ оның. Және Brawl Talk'тағы бүкіл зат, бүкіл көрсетілген зат қосылды. Блинк. Я, менде 135 блинк бар. 100-ін андай неден алдым. Ойнау әшейін қара екен ғой, мен басқаша ма, әшейін бақ-бақ көрінбей жатыр ма деп ойласам. Блинк, менде 100 блинкті испытаниядан бір рет ұтып алдым. Шыға салдым надо. Ой, шық. Ей, шық. Шық бері. Ой, черт. Мыналарды ататын бар екен. Бері келе. Ой, я, бекер құрттым бір гаджет. Мынау әшейін қара екен ғой. Новый карталар шықты. Қотыңшы өзің, черттар. Уже блинктің спрейін алған. Блинк. Ал өздерің ойнаңдаршы, жаңа. Мен жалғыз тастап кеттім. Черт, черт деп жатыр. Жаңа карталар ашылды және волейбол ашылды. Ең норм заттардың бірі. Ұтылып қалдық. Осындай нәрсе ашылды және осыны көрсеттім. Мына играть снова аяқта. Берген андай берейік. Лайк басайық. Өзіміз кетін ал чорттарға. Чорттарға бермеймін мыналарға. И мынандай лидер по естілі. Мен лидермін ғой. Көрдіңіздер ма? Бірақ ұтылдық. Лидер деген осындай болу керек. Бізде. Және бізге, маған мынандай 80 подарок берді. Кеше подарок не еді? 5 карта еді. Мен я карт мынандай кредити дегендерді карта деп айтам. 5 карта еді, соны ала салу керек, сіздермен бірге алам деп. 3800 болды. 4 рет Brawl Pass'тың 95-ін 5 рет алсақ, уже болды бізге не. Еще мынандай каталог деген ашылды. Я, мынау қазір мына бас новые деген детский игры версия Хуар дейді. Осындай Султан Карлды ала алам. Бұлардың бәрі 5000, по-моему. Я 5000. Енді мынандай редкий 1000. Добавить за кристалл 27 қойшы. Мынау мынандай. Мынау. Ұмытып қалдым. Мына көбісі эпический екен. Міне мынандай скиндарды алуға болады маған. Зомброкты алып қойыппын. Міне бұлардың бәрі 1000 мынандай не еді. 1000 блинкке. Мыналар 2700. Или тоқтайшы. Мынау бір бәле болып қалды. Қоя тұр. Мыналар, по-моему, қанша? 1000, иә, 1000. Ал мыналар 2750, иә, иә. Мына жерде енді сет ұстамай жатыр просто. Ал мыналар 5000, легендарный тек 299 кристалл. И мыналар мынандай заттар бар. Міне, біреуін, мысалға, біреуін көрсетейін. Міне, осындай біреу. Блинкті көрдіңіздер, қанша блинк екен. Бұл обновленияны көрсететін, достар, 2-3 бөлімге созылуы мүмкін. Әр бөлім 10 минутқа қоямын, а уже жартысы бітіп қойыпты. Редкий значок, редкий, мына редкийлер, эпическийлер, бұлар 1500 дейді. Мыналар енді 2000 ба, сондай. Көбісі менде алған. О, нави 29-ға екен, 29-ға бүкіл, по-моему, 29-ға ма? Нави дегенді алып алу керек ау маған. Бүкіл, по-моему, 25 кристалл. Иконка игрока, просто кайф. Бүкілін аласың. Бұларды енді мынандай неден аласың, мыналарды да сондай неден аласың, андай мастерстводан. Мыналарды уже 750 блинк, бүкіл 750 блинк. О, роботтардікі. О, мынау нормас. Мыналар бар менде. Мыналарды алсақ болады қысқа қарай, бірақ қазір алмаймын. Мынаны да алмаймын тоже, мыналарды да алмаймын. Навиде 19-ға екен, нормально. Спрейлер алуға болады, міне, адамдардың немесе басқалардың. Мынау немесе кристалдың алып алу керек қой. Мыналар енді баяғыдай серебряный, не, мынандай не. И әркімнің, мысалға, Фрэнктікін көрсетейік. Фрэнктің әр несін алуға болады. Спрей, спрей, бір бәле, темы, тема, тема. Мынандай да, мынау клан Аяскада, мынау мына бой, мынау Милота, мынау мынаның ағылшынша пс, псж, мынау супер мака, мынау Бравл Пасс, любли, силовой лига, бедран добс, ночь, осындай кете береді. Клуб серия, Хэллоуин, звездный браулер, ден, бір бәле, библиотека, библиотека дей берейік. Пески, андай құмды жер. Ә, Фрэнкті алу керек қой, бірақ менде Фрэнк жоқ. Осылай кете береді тема, тема дегендердікі. Дерли ғана. Бұл жақта, мына жақта мыналар, кекс, зайка Пенни және мынандай ненікі, Clash of Clans'тікі мынау. Және мынау ана жаздық, мынау не, мынау андай ненікі және мынау сол андай төбелесетін нелер. Және қазір көп скидка болып жатыр, міне, 79-ға, 3000 теңге. Алмай, ешкім алмайды ғой. Міне, мынандай скидка болады: 20, 49-дікі 29, 79-дікі 69. Жаңа обновлениеға өйстіп қойған. Енді бізді 2 минутымыз қалды. Ана бірінші бөлім бітуі, обновленияның қандай екенін көрсетудің. Енді әлі мынандай сезон біткен жоқ. Бітсе, оған да жаңа не береміз, нет, оған да бір не аламыз. Қазір волейбол жоқ, өкінішке орай, бірақ қазір е, мына столкновение, мынаны, достар, короче, бұдан жизнь толмайды, иә, жизнь толмайды, бірақ мынандай нелер, біреуді өлтіресің, содан топ хот, топ дог, топ дог, хот дог, короче, хот дог жинайсың да, бұл сен хот дог жизнь береді, ал жизнь толмайды. Мен оны Покомен бір рет ұтып кеттім, бірінші орын алып. Поко негізі нормально. Мына нен жаңа нәрсе шықты дейді, осы ма? Жоқ, по-моему, бұл емес. Мынаны қараңыздар, баг болып қалды. Қазір тағы жаңа нәрселерді қазір қатты көрмедім қазір. И айтпақ